Ертең Ташкентте Орталық Азия елдері басшыларының консультативтік кездесу болады. Басқосуға президент Шавкат Мирзиёевтің шақыруымен Нұрсұлтан Назарбаев қатысады. Елбасы ұшағы кешкілік Өзбекстан астанасына келіп қонды. Жиында аймақ аралық ынтымақтастық мәселелері, атап айтқанда саяси, сауда-экономикалық, инвестициялық, мәдени-гуманитарлық байланыстарды нығайтудың жай-жапсары талқыланбақ. Айта кетейік, алғашқы жиын былтыр Нұрсұлтан қаласында өткен болатын. Сол кезде бес ел консультативті кездесулерді жыл сайын тұрақты түрде ұйымдастырамыз деп уағдаласқан.